Саламатсыздар ма, құрметті тыңдармандар. Бүгін біз көлік машиналарының жетектерін есептеу негіздері курсын бастайтын боламыз. Бүгінгі біздің танысатымыз дәрістің тақырыбы кіріспе көлік техникасының әртүрлі жетектері туралы жалпы мәліметтер. Бұл тақырып аясында келесі сұрақтармен танысу керекпіз, яғни жетек ұғымымен танысу, көлік машиналарының жетектері. Дәріскер PhD көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Сулеев Бахтияр Данилович. Жетек машиналар мен механизмдерді немесе олардың бөліктерін іске қосуға арналған құрылғылар жиынтығы. Машина өзіне жүктелген функцияларды орындау үшін энергияны пайдаланатын өзара байланысты функционалдық бөліктерден, бөлшектерден, тораптардан, құрылғылардан, механизмдерден және тағы басқадан тұратын техникалық объект. Механизм бұл машинаның аспаптың, аппараттың ішкі құрылымы оларды іске қосады. Механизмдер қозғалыс пен энергияны түрлендіруге қызмет етеді. Ол механизмдер ретінде редукторлар, сорғылар, электрқозғалтқыштары пайдалану мүмкін. Жетек дегеніміз энергияның бір түрін екіншісіне айналдыру және осы энергияны атқарушы механизмге беру бойынша жұмыс жасайды. Атқарушы механизмді қозғалысқа келтіретін нәрсе бұл қозғалтқыш пен жүктеме, машина немесе механизм қозғалтқыш арасындағы кірістіру және механикалық беріліс сияқты функцияларды орындайды. Суретте көріп тұрғандарыңыздай, қарапайым бу машинасы көрсетілген. Бу машинасының жұмысы келесідегідей жүзеге асырылады. Қызыл сызықпен белгіленген жол бойынша бу машинасының ішінде қолданылатын поршынды қуысына ыстық бу беріліп, поршынның төмен қарай, яғни оң жаққа қарай қозғалысын қамтамасыз етеді. Дөңгелек айналғаннан кейін поршынның құрылысында қолданылатын енді біліктің арқасында поршынның жоғары қарай, яғни солға қарай қозғалысы кезінде көк сызықпен көрсетілген жол бойынша бу қайтадан ауаға шығарылады. Осы процестің бір неше рет тізбекті түрде, жүйелі түрде қайталану салдарынан көлік машинасының бұл қозғалтқышының қозғалысы, яғни ішіндегі тұрған поршының қозғалысы доңғалақты айналып, атқарушы машинаның доңғалағы айналып, өз жұмысына, яғни қандай да бір объектіні жұмысқа қосатын болады. Топтық бірнеше машиналар үшін және жеке жетекті ажыратады. Яғни негізгі жетектердің екі негізгі түрі болады. Топтық бірнеше машиналар үшін және жеке бір нақты машина көлік түрі үшін. Жетектердің келтіру қозғалысына байланысты бірнеше түрлері болады. Соның біреуі бұлшық ет қозғалтқышы. Жетек бұл жануарлардың бұлшық ет күшімен қозғалатын машина. Мал азығын жинайтын комбайн, немесе бастырғыш сияқты стационарлық ауыл шаруашылығы машиналарын жылы жыту үшін, немесе суды соғу үшін жануарлардың, жылқылардың, немесе өгіздердің тарту күшін пайдаланатын құрылғы. Осылайша жылқылар, есектер, бұқалар, иттер мен адамдар қолданылды. Мұндай техника 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарына дейін қолданылды. Яғни бұлшық ет қозғалтқышы арқылы бұлшық ет жетегі бұл жануарлардың немесе адамдардың бұлшық ет қозғалысынан қозғалысқа келтіретін машиналардың жетектерінің бір түрі. Бұнда жетектердің түрін 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарына дейін қолданылды. Көріп тұрғандарыңыздай суретте бұлшық ет қозғалысымен көтерілетін жетектің түрі көрсетілген. Бұрынғы таңда, яғни ауыл шаруашылық жұмыстарында жануарларды қолдану арқылы, одан кейін адамдардың жұмысын қолдану арқылы, әртүрлі механизмдердің жұмысын, яғни адамдың қолымен осы механизмді бұрау арқылы шелектен суды көтеруге, және де кейбір таңда музыкалық және радиолокациялық құрылғылар үшін де қолданылған.
Жетектің келесі түрі электр жетегі. Электр жетегі электр энергиясын механикалық және кері түрлендіруге және осы процесті басқаруға арналған басқарылатын электромеханикалық жүйе. Қазіргі электр жетегі көптеген электромашиналар, аппараттар және оларды басқару жүйелерінің жиынтығынан құралады. Электр жетегін келесідей бөлуге болады. Жиіліктік реттелетін. Асинхронды немесе синхронды электр қозғалтқыш роторының айналу жиілігін басқару жүйесі. Ол нақты электр қозғалтқышынан және жиілік түрлендіргішінен тұрады. Электр жетегі басқа жетектермен салыстырғанда электр энергиясын механикалық энергиясына және механикалық энергияны электр энергиясына түрлендіретін және осы процесті басқаруға арналған басқарылатын электромеханикалық механизмдерден, түйіндерден тұратын жүйе. Яғни, егер де электр жетегін алатын болсақ, ол бір жағынан электр қозғалтқышының айналуын атқарушы органның механикалық энергиясына түрлендірсе, кері процесс ретінде атқарушы органның механикалық энергиясының, яғни, мысалы, оны біз жел арқылы жұмыс істейтін вентиляторлардың конструкциясында көре аламыз, яғни желдеткіштер. Жел ұрып тұрған кезде желдеткіштің айналуы, механикалық айналуы электр энергиясын генераторда қоздыратын болады. Яғни электр жетегі басқа жетектермен салыстырғанда екі кері түрде жұмыс істейді. Яғни бірінші, ол электр энергиясын механикалық энергиясына түрлендіреді, кері қосқан кезде механикалық энергияны электр энергиясына түрлендіреді. Жиіліктік реттелетін жетек суретте көрсетілген. Жиіліктік реттелетін жүйе үш негізгі бөлшектерден тұрады. Электр қозғалтқышты басқаратын жиіліктік реттелетін жүйе және электр қозғалтқышының айналуын механикалық айналуға, механикалық жұмысқа, механикалық күшке түрлендіретін қандай да бір құрылғы. Негізінде бұл модельде көрсетілген редуктор. Келесі электр жетегінің түрі арматуралық электр жетегі. Бұл құбыр арматурасын механикаландыру және автоматтандыру үшін қызмет ететін электр жетектерінің түрі болып табылатын құрылғы. Көбінесе электр жетегі арматураның қашықтықтан басқару, оны ашу және жабу, тұрақты реттеу, сондай-ақ арматураның жағдайын диагностикалау және анықтау үшін қолданылады. Арматуралық жетек электр суретте көрсетілген. Яғни құбыр желісінде қолданылатын крандардың ашылуын және жабуын басқаратын құрылғы электрлік жетекпен жұмыс істейді. Яғни, электр жетегіне берілген сигнал арқылы құбыр арматурасының үстінде орнатылған атқарушы механизм құбырдың арматурасын ашады немесе жабады. Сонымен қатар, электр жетегі құбыр тасымалдау қашықтығында диагностикалау, реттеу және басқару жұмыстарын жүзеге асыру үшін кенінен өзінің қолданысын тапты. Электр жетегінің бір шама артықшылықтары бар. Ол, біріншіден, төмен энергия құны. Басқа жетектермен салыстырғанда электр энергиясы тікелей атқарушы механизмге жіберіледі. Яғни, атқарушы механизм ретінде бізде электр қозғалтқышы қолданылады. Электр қозғалтқышы энергияны тікелей желден алатын болады. Егер де гидравликалық жетегінің атқарушы механизм гидроқозғалтқыш немесе гидравликалық цилиндр алатын болсақ, оны жұмысқа келтіру үшін бізге міндетті түрде электр желісінен іштен жану қозғалтқышынан жұмыс істейтін қандай да бір сорғы қолданылуы керек. Электр желісінде, электр жетегінде ондай құрылғылар жоқ. Яғни энергия тікелей атқарушы механизмге беріледі, тікелей электр қозғалтқышына. Екіншісі, бүкіл жүйені жобалаудың қарапайымдылығы жетектің басқа екі түріне қатысты. Яғни жүйені жобалаудың қарапайымдылығы басқа жетектердің түрімен салыстырғанда біршама жеңіл болып келеді. Не себепті? Өйткені электр жетегін жобалау кезінде
керекті бөлшектердің жиынтығы басқа жетектермен салыстырғанда қарапайымдылық болады. Және саны жағынан біршама аз. Ол дегеніміз электр жетегінің жұмысын қамтамасыз ету үшін бізге екі негізгі нәрсе керек. Екі негізгі механизм. Ол электр қозғалтқыш және электр қозғалтқышының жұмысын басқаратын құрылғы. Ол генератор болуы мүмкін, ол импульстік реттегіш болуы мүмкін, ол жиіліктік реттегіш болуы мүмкін. Яғни бізге екі негізгі механизм керек. Үшіншісі, тұрақты жұмыс жылдамдығын қамтамасыз ету. Тұрақты жұмыс жылдамдығы электр қозғалтқышының конструкциясына байланысты. Яғни электр қозғалтқышының конструкциясында магнитті көрістер есебінен статор мен ротордың арасында электр қозғаушы күшінің пайда болуы әсерінен біз тұрақты жылдамдықты қамтамасыз ете аламыз. Яғни жылдамдықтың тұрақтылығы басқа жетектермен салыстырғанда едәуір бір қалыпты болады. Жоғары дәлдіктегі жұмыс. Басқа жетектердің түрімен салыстырғанда электр жетегі басқаруға тез және оңай қосылуға лезде жұмыс істейтін жүйелердің бірі болып табылады. Сол себепті оның жұмысындағы дәлділікті қамтамасыз ету жоғары деңгейде мүмкін. Бесіншісі, энергияны айтарлықтай шығынсыз қашықтықта беру мүмкіндігі. Гидравликалық жетекпен салыстырғанда электр энергиясын біз үлкен қашықтықтарға бере аламыз. Яғни егер де гидравликалық жетектің жұмысы кезінде үлкен қашықтықтарға беру кезінде сұйықтықтың энергиясы жоғалатын болса, электр жетегінде және пневматикалық жетегінде ондай кемшілік жоқ. Дәл позициялау және тегіс реттеу. Электр жетегінің жұмыс ісі кезінде біз оның қашықтықтағы орнын нақты біле аламыз және оның жұмысын тегіс реттей аламыз. Келесі. Жетектердің барлық түрлерінің ішіндегі ең жоғары тиімділік. Басқа жетектердің түрлерімен салыстырғанда электр жетегінің пайдалы әсер коэффициенті біршама үлкен болып келеді. Синхрондалған жүйелерге көтеру немесе жылжыту біріктірудің қарапайымдылығы. Яғни синхронды түрде жұмыс істейтін жүйелердің біріктіруін қамтамасыз етудің қарапайымдылығы бар. Автоматтандырудың қарапайымдылығы басқару және басқару сенсорларының көптеген қосымша құрылғылары. Электр жетегін жұмысы кезінде біз әртүрлі басқару құрылғыларын қолдана аламыз. Яғни электр жетегінің жұмысын біршама біркелкі, яғни басқаруын және жұмысын толықтай реттей аламыз, толықтай көре аламыз. Ол үшін әртүрлі кеңінен қолданылатын сенсорларды пайдалана аламыз. Талап етілетін ең аз техникалық қызмет көрсету. Басқа жүйелермен салыстырғанда электр жетегінің жүйесінде біз бірақ негізгі жүйеге техникалық қызмет көрсету қажетпіз. Ол электр қозғалтқышының бөлігіндегі орналасатын монтрептерді уақытында майлау. Яғни электр жетегінің білігі монтрептерге орнату арқылы өзінің айналуын жүзеге асырылады. Осы айналуды жүзеге асыру барысында ол монтрептерді қандай да бір уақыт өткеннен кейін майлау керек. Төмен шу. Басқа жүйелермен салыстырғанда электр жетегі шығарылатын шудың шамасы бір шама төмен болады. Экологиялық таза қоршаған ортаға зиянды әсердің болмауы. Бұл тікелей электр жетегінің жұмысы кезінде байқалатын процесс. Яғни электр жетегі жұмыс істеп тұрған кезде қоршаған ортаға және экологияға басқа жетектердің түрімен салыстырғандай жоғары қауіп төнбейді. Өйткені жұмыс істеу кезінде гидравликалық жетек сияқты және пневматикалық жетек сияқты жұмыс ортаның
шығып кетуі экологияға әсерін тигізбейді. Яғни электр жетегі жұмыс істеу кезінде тек қана тоқ өтеді. Тоқтың өтуі қоршаған ортаға өзінің үлкен зиянды әсерін тигізбейді. Келесі, салыстырмалы түрде жоғары және төмен температурада тұрақты жұмыс. Салыстырмалы түрде электр жетегінің жұмыс істеу температурының диапазоны минус 50 градустан плюс 50 градусқа дейін жетеді. Ол суықтың, ыстықтың температураларына айтарлықтай, оның жұмысы айтарлықтай оған тәуелді болмайды. Егер де гидравликалық жетектің жұмысы қандай да бір температураларға әсер ететін болса, мысалы, өте төмен температураларда жұмыс сұйықтығының қатуы қаупі болады. Өте жоғары температура кезінде жұмыс сұйықтығының сұйытылуы қаупі туады. Бірақ та жоғарыда көрсетілген артықшылықтармен бірге электр жетегінің біршама кемшіліктері бар. Ол біріншісі, өрт қауіпті аймақтарда және жарылғыш ортада сондай-ақ жоғары ылғалдылықта қолданылудың күрделілігі. Ішінара бұл кемшілік жоғары қорғаныс дәрежесі бар қозғалтқыштың арнайы түрі таңдау арқылы жойылады. Өрт қауіпті аймақтарда электр жетегін және гидравликалық жетегін қолдану айтарлықтай шектеледі. Электр жетегін сондай-ақ ылғалды жерлерде де қолдану күрделілікке туғызады. Яғни ылғалды жерлерде қолдану кезінде электр жетегінің құрылысындағы қолданылатын электрлік элементтердің ылғал әсерінен зақымдануы қаупі төнеді. Яғни короткое замыкание. Яғни ылғал әсерінен осындай кемшіліктерге төтеп бере алмау пайда болады. Бірақ дегенмен қазіргі таңда бұл кемшіліктерді жою үшін электр қозғалтқыштардың жоғары қорғаныс дәрежесі бар конструкциялары қолданылады. Яғни ол конструкциялар ылғалдан және де сыртқы ортаның әсерінен қорғайды. Яғни жаңбырдың жаууынан, желдің ұйытқуынан және де жоғарғы ылғалдылықты ауа райынан электр қозғалтқыштарын және электр қозғалтқыштарын басқару құрылғыларын қорғайтын болады. Екіншісі, жоғары құны қозғалтқыштары механизм бар сатып алынады. Электр жетектерінің жұмысы толықтымен электр қозғалтқыштарына байланысты. Яғни электр жетегінің электр энергиясын, механикалық энергиясына түрлендіретін электр қозғалтқыштары пайдаланады. Бұл жетектің түрін алған кезде міндетті түрде электр қозғалтқышымен бірге және электр қозғалтқышын басқару құрылғысымен алу қажеттілік туындайды. Ұзақ үздіксіз жұмыс кезінде қозғалтқыштың кезіп кетуі ысқылау бөліктерін тозуы мүмкін. Бұл негізгі кемшіліктердің бірі болып табылады. Яғни гидравликалық жетектермен және пневматикалық жетектермен салыстырған кезде электр жетегінің қозғалтқышын ұзақ және үздіксіз пайдалану статор мен ротордың арасындағы қозу күшінен ысқылау салдарынан, яғни статор мен ротордың орамасының қызып кетуі процесі байқалады. Яғни статор мен ротордың орамасының қызып кетуі ішінде электр қозғалтқышының ішінде жану процесіне әкеліп соқтыру мүмкін. Сол себепті басқа жетектердің түрімен салыстырған кезде осы кемшілік ең басты кемшіліктердің бірі болып табылады. Және де электромагниттік өріс бірқатар басқа желілерге әсер етуі мүмкін. Яғни электр жетегінің жұмысы кезінде пайда болатын электромагниттік өрістің дабыл беру және басқару жете басқару электр құрылғыларына өзінің айтарлықтай әсерін тигізуі мүмкін. Гидравликалық жетек. Ол жетектердің келесі бір түрі. Гидравликалық жетек гидравликалық энергия арқылы машиналар мен механизмдерді қозғалысқа келтіруге арналған құрылғылар жиынтығы.
Гидравликалық жетек бұл қозғалтқыш пен жүктеме, машина немесе механизм арасындағы кірістіру түрі және механикалық беріліс, редуктор, белдік жетегі, енді механизм және тағы басқа сияқты функцияларды орындайды. Гидравликалық жетектің міндетті элементтері сорғы және гидравликалық қозғалтқыш. Сорғы гидравликалық энергия көзі болып табылады, ал гидравликалық қозғалтқыш оны тұтынушы болып табылады. Яғни гидравликалық энергияны механикалық энергияға айналдырады. Көріп тұрғандарыңыздай, гидравликалық жетек электр жетегі сияқты кері процесте жұмыс істей алмайды. Гидравликалық қозғалтқыштардың шығыс буындарының қозғалысын басқару реттеуші аппаратура арқылы жүзеге асырылады. Оған дроссельдер, гидроқозғалтқыштар және тағы басқа сорғы параметрлерін өзгерту жолымен жүзеге асырылады. Кейс суретте гидрожетектің сұлбасы көрсетілген. Бактан келетін сұйықтық бір цифр бірмен көрсетілген насос арқылы сорғы жұмыс істейді. Сорғының жұмыс істеу кезінде гидродвигатель гидравликалық қозғалтқыш өзінің жұмысын атқарады. Яғни насос жүктеме берген кезде гидродвигатель гидравликалық қозғалтқыш өзінің қозғалысын жоғары қарай жүзеге асырылады. Сонымен қатар гидрожүйеде крандар және кері клапандар, обратный клапандар орналасқан. Ол жұмыс істеу кезінде сұйықтықтың ағып кетпеуін қамтамасыз етеді. Гидравликалық жетектің негізгі артықшылықтары. Жүктеме талаптарына сәйкес жетек қозғалтқышының механикалық сипаталарын әмбебап түрлендіру мүмкіндігі. Яғни, гидравликалық жетекті қолдану кезінде жүктеменің талаптарына сәйкес жүктеменің талаптары ол, яғни гидравликалық жетекті қолдану арқылы іске қосу механизмінің талаптары. Ол мысалы экскаватор үшін ковштың қазу мүмкіндігі, бульдозер үшін бульдозер атвалының итеру мүмкіндігі және тағы да басқа көрсеткіштер. Яғни сол көрсеткіштерді жүзеге асыру үшін және қалыпты ұстап тұру үшін айтарлықтай мүмкіншілік. Басқару және автоматтандыру оңай. Электр жетектері сияқты гидравликалық жетекті басқару айтарлықтай оңай жүзеге асырылады. Келесі, жетек қозғалтқышы мен машиналардың атқарушы органдарын шамадан тыс жүктемелерден қорғаудың қарапайымдылығы. Бұл электр жетегі сияқты бір шама артықшылықтардың бірі болып табылады. Яғни гидравликалық жетек жұмыс істеу кезінде, мысалы ретінде, экскаватордың қазу процесі кезінде экскаватордың шөміші кенеттен жоғары қарсылық топырақтың түріне өзінің шөмішін енгізді. Бірақ та жұмыс істеу кезінде шөміштің көрсеткіштері осы жоғары қаттылы беріктігі бар топырақты өндеуге мүмкіншілігі жоқ болады. Яғни шөмішті қозғалыс процесі кезінде гидроцилиндрдің ішінде кенеттен қысым тез артатын болады. Осы қысым салдарынан гидроцилиндрдің жарылмауын болдырмас үшін гидравликалық жетекте сақтандырғыш клапандар, кері клапандар және басқа да клапандар қолданылуы мүмкін. Яғни сақтандырғыш клапаны ашылып, кенеттен күрт өскен қысымды гидробактың ішіне қайтадан қайтару арқылы, яғни жұмыс сұйықтығын гидробактың ішіне қайтадан қайтару арқылы гидравликалық цилиндрдің жарылмауын қамтамасыз етеді. Келесі, шығу буынының жылдамдығын сатылы реттеудің кен ауқымы, мысалы гидромотордың айналу жиілігін реттеу диапазоны 2,5 айналу минутынан 30-40 айналу минутіне дейін болуы мүмкін. Ал кейбір жағдайларда кейбір гидромоторлар үшін 1-4 айналу минутіне жетеді. Яғни бұл электр қозғалтқыштармен салыстырғандағы негізгі артықшылықтардың бірі болып табылады. Электр қозғалтқыштардың жұмысы көбінесе 1,5 айналу минутынан басталатын болады. Егер де оның айналуын 1-4 айналу минутына дейін түсіретін болсақ, онда статор мен ротордың арасындағы пайда болатын электр қозғаушы күшінің мүмкіншілігі роторды айналдыруға өзінің күшін бере алмайды. Яғни осындай айналу жиілігінде электр қозғалтқыштары жұмыс істей алмайды.
Келесі, жетек массаның бірлігіне берілетін үлкен қуат. Атап айтқанда, гидравликалық машиналардың массасы бірдей қуаттылықтағы электр машиналардың массасынан шамамен 10-20 есе аз. Мысал ретінде, 15 киловатт қуат беретін гидравликалық мотордың салмағы 1,5-3 килограмм шегінде болады. Осында типті электрқозғалтқышын массасы кем дегенде 10 килограммнан аз болмайды. Келесі, минералды және синтетикалық майларды жұмыс сұйықтықтары ретінде қолданған кезде үйкелетін беттердің өздігінен майлануы, мысалы мобильді құрылыс жол машиналарына техникалық қызмет көрсету кезінде майлау машинаның барлық қызмет көрсету уақытын 50%-на дейін кететін атап өткен жөн. Сондықтан гидравликалық жетектің өздігінен майлануы маңызды артықшылық болып табылады. Бұл басқа жетектердің түрімен салыстырғанда гидравликалық жетектің негізгі артықшылығы болып табылады. Яғни электр жетегімен, пневматикалық жетегімен салыстырғанда гидравликалық жетегінде жұмыс енесі ретінде гидравликалық сұйықтық қолданғаннан кейін оның жұмысы істеу кезінде гидравликалық сұйықтықтың көмегімен бүкіл бөлшектері майланатын болады. Келесі, берлес механизмінің шағын мөлшері мен салмағы кезінде үлкен күштер мен қуаттарды алу мүмкіндігі, әртүрлі қозғалыс түрлерін жүзеге асырудың қарапайымдылығы, аудармалы, айналмалы және айналмалы бұрылмалы, кері және айналмалы түзу және реверсивті қозғалыстар кезінде жиі және жылдам ауысу мүмкіндігі, бірнеше жетектерге бір уақытта беру кезінде күштерді біркелкі бөлу мүмкіндігі, жетектердің басқа түрлерімен салыстырғанда машиналар мен агрегаттар ішіндегі гидравликалық жетектің негізгі түйіндерінің орналасуын жеңілдету. Осындай артықшылықтарға ие. Дегенмен гидравликалық жетектің біршама кемшіліктері бар. Жұмыс сұйықтығының тығыздығыштар мен саңылаулар арқылы ағып кетуі, әсіресе гидрожүйедегі қысымның жоғары мәндерінде бұл гидрожабдық бөлшектерді дайындаудың жоғары дәлдігін талап етеді. Басқа жетектердің түрімен салыстырғанда гидравликалық жетектің бөлшектерін дайындау жоғары дәлділікті талап етеді. Ол негізгі жұмыс сұйықтығы қолдану салдарынан болады. Яғни жұмыс сұйықтығының ағып кетуі өрт қауіпті жарылыс жағдайларды тудыруы мүмкін. Сол себепті гидравликалық жетектердің бөлшектерін жобалау барысында оған қойылатын дәлділіктер өте жоғары болып келеді. Яғни оны дайындау, оны жүзеге асыру жоғары дәлдікті талап етеді. Екіншісі, жұмыс кезінде жұмыс сұйықтығын жылыту, бұл жұмыс сұйықтығының тұтқырлығын төмендеуіне және ағып кетудің жоғарылауына әкеледі. Сондықтан кейбір жағдайларда арнайы салқындатқыш құрылғылар мен жылу қорғау құралдарын қолдану қажет. Бұл жоғарыда айтып кеткенде, яғни егер де жұмыс сұйықтығы кенет жоғары температураға ие болса, жұмыс сұйықтығының сұйытылуына алып келетін жағдайға тап болады. Келесі, салыстырмалы механикалық берілістерге қарағанда төмен тиімділік. Механикалық берілістермен салыстырғанда гидравликалық жетектің тиімділігі біршама төмен. Жұмыс процесінде жұмыс сұйықтығының тазалығын қамтамасыз ету қажеттілігі. Яғни жұмыс істеу кезінде міндетті түрде жұмыс сұйықтығының тазалығын сақтап тұру керек. Өйткені жұмыс сұйықтығында абразивті бөлшектердің көп болуы гидрожабдық бөлшектердің тозуына, саңылаулар мен олар арқылы ағып кетудің жоғарылауына және нәтижесінде көлемді тиімділіктің төмендеуіне әкеледі. Гидрожүйені оған ауаның енуіне қорғау қажеттілігі, оның болуы гидрожүйенің тұрақсыз жұмысына, үлкен гидравликалық шығындарға және жұмыс сұйықтығының қызуына әкеледі. Жанғыш жұмыс сұйықтықтарын қолданған жағдайда өрт қауіптілігі, мысалы ыстық цехтарда гидрожетекті қолдануға шектеулер қояды. Жұмыс сұйықтығының тұтқырлығының, яғни гидравликалық жетектің жұмыс параметрлерін қоршаған ортаның температурасына немесе негіздегі майлардың қымбаттығына тәуелді. Келесі, пневматикалық және электр жетегімен салыстырғанда ұзындық бірлігіне гидрожелілердегі қысымның үлкен жоғалуына байланысты гидравликалық энергияны ұзақ қашықтықта тиімді беру мүмкіндігі. Жетектің келесі түрі ол пневматикалық жетек. Пневма жетек сығылған ауа энергиясы арқылы машиналар мен механизмдердің бөліктерін қозғалысқа келтіруге
арналған құрылғылар жиынтығы. Көріп тұрғандарыңыздай, пневматикалық жетек пен гидравликалық жетектің анықтамалығы бір айырмашылығы қолданылатын жұмыс денесінде. Пневматикалық жетек салқылған ауаны қолданылады, гидравликалық жетектер сұйықтықты қолданылады. Пневмажетек гидражетекке ұқсас, жетекті қозғалғыш пен жүктеме машина немесе механизм арасындағы пневматикалық кірістіру түрі болып табылады және механикалық беріліспен бірдей функцияларды орындайды. Пневмажетектің негізгі мақсаты механикалық беріліс сияқты жүктеме талаптарына сәйкес жетек қозғалтқышының механикалық сипаттамасын түрлендіру. Қозғалтқыштың шығу буынының қозғалыс түрін, оның параметрлерін түрлендіру. Сондай-ақ реттеу, шамадан тыс жүктемелерден қорғау және тағы басқа болып табылады. Пневматикалық жетектің міндетті элементтері компрессор, пневматикалық энергия генератор және пневматикалық қозғалтқыш болып табылады. Пневматикалық жетек келесі бөлшектерден тұрады. Сылған ауаның көзі, источник сжатого воздуха, пневматикалық таратқыш, пневматический распределитель, устройство дискретного управления, басқару құрылғысы, пневмоцилиндр және басқару объектісі, объект управления. Пневмоцилиндрдің жұмысы кезінде басқарылатын объектінің жұмысы орындалады. Дискретные датчики положения, яғни координатадағы пневможетектің орналасуы осы датчиктермен тікелей байланысты. Пневможетектің негізгі артықшылықтары. Гидравликалық жетектен айырмашылығы жұмыс денесін компрессорға қайтадан қайтарудың қажеттілігі жоқ. Яғни, егер де гидравликалық жетекпен салыстыратын болса, гидравликалық жетектің жұмысы кезінде міндетті түрде жұмыс денесін қайтадан өз орнына, яғни гидробаққа қайтару қажеттілігі. Гидравликалық жетекке қарағанда жұмыс денесінің салмағы аз. Электр құрылғылармен салыстырғанда аз салмақ. Сығылған газ балонның энергия көзі ретінде пайдалану арқылы жүйені жеңілдету мүмкіндігі. Мұндай жүйелер кейде пиропатрондардың орнына қолданылады. Балонда қысым 500 мегапаскальға жететін жүйелер бар. Яғни жұмыс істеу кезінде сығылған энергия көзі ретінде газ балонның қолдануы мүмкіншілік. Мұндай жүйелерді автомобильдің құрылысында қолданылатын сақтандыру подушкалардың құрылысында қолдануға болады. Яғни пиропатронның жарылуы себінен сақтандыру подушкасы ашылып, адамның зақымдануын айтарлықтай төмендетеді. Келесі, жұмыс газының арзандығына байланысты қарапайымдылық пен үнемділік. Алтыншысы, пневмоторлардың жылдамдығы және үлкен айналу жиілігі. Ол гидравликалық жетектермен салыстырғанда үлкен айналу жиілігіне ие. Шахталарда және химиялық өндірістерде пневможетекті қолдану мүмкіндігі қамтамасыз ететін жұмыс ортасының өрт қауіпсіздігі және бейтараптылығы. Бұл басқа жүйелермен салыстырғанда біршама артықшылықтың бірі болып табылады. Яғни өрт қауіпті жағдайларда тек қана пневматикалық жетектер қолданылады. Себебі оның жарылысы, оның бөлшектерінің зақымдануы өрт қауіпті жағдайды туғызбайды. Гидрожетекпен салыстырғанда пневматикалық энергияны ұзақ қашықтыққа беру қабілеті. Бұл пневматикалық жетекті шахталар мен кеніштерде магистраль ретінде пайдалануға мүмкіндік береді. Яғни электрожетегі сияқты пневматикалық жетекті энергияны ұзақ қашықтыққа беру мүмкіншілігі. Гидравликалық жетектің айырмашылығы пневматикалық жетек қоршаған орта температурасының өзгеруіне аз сезімтал, өйткені тиімділігі жұмыс ортасының ағып кетуіне аз тәуелді. Сондықтан пневматикалық жабдықтың бөлшектері мен жұмыс ортасының тұтқырлығы арасындағы саңылаулардың өзгеруі пневможетектің жұмыс параметрлеріне айтарлықтай әсер етпейді. Бұл пневматикалық жетекті металлургиялық кәсіпорындарының ыстық цехтарында қолдануға ыңғайлы етеді. Яғни көріп тұрғандарыңыздай, пневматикалық жетектің ең негізгісі, ең басты артықшылықтарының бірі ол ұзақ қашықтықта беру қабілеті және от қауіпті, жарылыс қауіпті жерлерде қолдану мүмкіншілігі. Пневмажетектің келесі кемшіліктері бар. Компрессорларда сығымдау және пневмоторларда кеңейту процесінде жұмыс газын жылыту және салқындату. Бұл жетіспеушілік термодинамика заңдарына байланысты және келесі проблемаларға әкеледі. Пневможелерде мұздату мүмкіндігі,
жұмыс газынан су буларының конденсациясы және соған байланысты оны қорғату қажеттілігі, электр энергиясымен салыстырғанда пневматикалық энергияның жоғары құны, бұл мысалы жағдайларда пневматикалық жетекті пайдалану кезінде маңызды. Гидравликалық жетекке қарағанда оданды төмен тиімділік, төмен дәлдік және тегіс жүру. Өнеркәсіптік пневма жетекте жұмыс газының аз қысымы, ол 1 мегапаскалден аспайды, деген жұмыс қысымы 7 мегапаскал дейін болған пневма жүйелер белгілі, мысалы атом электростанцияларында. Және оның салдарынан жұмыс органдарындағы күш гидрожетекпен салыстырғанда едәуір аз қолданылады. Мұндай проблема болмаған кезде, немесе жүйелердің мөлшері аз болса, қысым 20 мегапаскалға дейін жоғары болуы мүмкін. Жетек өзегінің айналу мөлшерін реттеу үшін қымбат позициялы құрылғыларды пайдалану қажет. Яғни жетектің өзегінің айналу моментін реттеу үшін қымбат позициялы құрылғылар пайдаланады. Ұсынылатын әдебиет. Назар салып, назарыңызға рахмет. Келесі кездескенше.